қазір екі асыл әже туралы эссе, бірі қызылша өсірген, бірі механизатор болған. Белі бүгіліп еңбек еткені өз алдына, олар алтын құрсақтан алар. Әйелдердің ауыр жұмыс істеуіне үндейтін біз емес, қазақ әйелінің мықтылығын Мәрзия Ибрагимова мен Рахима Досжанова арқылы көрсетіп, мың алғысты солар арқылы айтқымыз келеді. Әулиеата жерін түлеткен социалистік еңбегері Мәрзия Ибрагимованың бұл 102-ші көктемі. Ғасыр жасаған кейуананың жастық шағы ашаршылықпен қуғын сүргінге тап болды. Одан кейін сұм соғыстың қасіреті оңай тиген жоқ. Бірақ тағдырдың небір қилы соқпағын бастан өткерсе де қиындықты табандылығымен жеңе білген қазақтың батыр қызы. Ол егіс даласында әйел адамдардың да табысты еңбек ете алатынын дәлелдеген алғашқы нәзік жандардың бірі. 1948 жылы 30 жасында қызылша дақылынан рекордтық өнім жинап, есімі бүкіл одаққа белгілі болды. Краснозвезденцы стали известны всей стране. 9 колхозников были удостоены золотых звезд героев социалистического труда. Четверо из них здравствуют и ныне. Рустем Шупенов, Мәрзия Ибрагимова. Бүгінде ғасыр белесін бағындырған Мәрзия әжей үлкен әулеттің асыл қазынасы ғана емес, барша ел ардақтайтын кейуана. Ғибратты ғұмыр иесі үшін бүгінде елдің береке бірлігі қымбат. Кейінгі ұрпаққа айтар өсиеті де сол. Маңдай тер адал еңбекпен тапқан нанның қадірін қазақтың кең байтақ жерінің қасиетін ұғыну керек. Жастарға нысап берсін, нысапты болсын. Құдайдан қорқып қалғаннан қорқ дегендей алланың аузын алып жүрсін жастар. Өзім болдым, өзім тұрдым демей, қай жас болсын, кәрі болсын, алланың аузынан тастан болсын, алла өзі береді. Сыр өңірінде де ерлермен иық тірестіре еңбек етіп, елдің дамуына сүбелі үлес қосқан нәзік жандар жетерлік. Күріш алқаптарында алып техникаларды басқарып, талай бұрымды К700 комбайн мен трактор тізгіндеп, егіс даласында тер төкті. Солардың бірі Қоғалыкөл ауылының мақтанышы механизатор Рахима Досжанова. Бүгінде бейнеттің зейнетін көріп отырған еңбек ардагері. Жастайынан Беларусь тракторын жетік меңгерген Рахима апай 60-тың белесін бағындырып, шаруашылықтың тірлігінен қол үссе де, әлі күнге дейін МТЗ-ны көреткізіп оталдырып, тізгіндеп кете береді. Қыз бала үшін ауыл шаруашылығында жұмыс істеу оңай шаруа емес еді, бірақ ол отбасындағы тұрмыстық жағдайды түзету үшін мектепті бітіре сала арман қуып қалаға оқуға емес, совхоздың қауырт тіршілігіне араласты. Небәрі 19 жасында механизатор атанып, елдің ырзық несібесін жерден теріп, егіс алқабында аянбай еңбек етті. Біз ауылдан шыққанда жұрт қалың ұйқыда жататын. Қараңғы түскенде үйге қайтамыз, жердің басына кірші егуге барамыз, көктем осы март айынан бастаймыз. Содан қара күзде октябрьді аяқтап ауылға қайтамыз, намысқа тырысып жұмыс істедік. Қандай бізге жұмыс берсе де ыждағаттықпен, тиянақтықпен орындай білдік. Ерге бергісіз механизатор болған нәзік жанмен талай жыл бірге еңбек еткен замандастары әлі күнге дейін шаруашылықтың жұмысына араласып келеді. Ауылдың атпал азаматтары өткен кезеңнің қиындығын еске алып, сол заманда тыным таппай техниканы тізгіндеген қазақ қыздарының ерен еңбегіне қайран қалады. Біз ол кезде шөп бригадасы деген болатын. Шөп бригадасында бұл кісілер қашқы тартса, біз тырма тартатынбыз. Сонымен бізге сол ел адамдармен бірге еңбек етті. Соның арқасы шығар, қазір енді жақсы ғой қарындасымыз. Зейнетке шықты. Рахима апай еңбек ардагері ғана емес, ауылдағы көп балалы батыр аналардың бірі. Жолдасынан ерте айырылып, балаларының аузын қолына жеткізу үшін ауыл шаруашылығында 13 жыл маңдай терін төкті. Сол заманда ақ күріштен тау тұрғызып, одақтық еңбек ұжымдарының арасынан озат механизатор деген құрметке де ие болды. Енисей деген жаңа маркалы комбайн, өте мықты комбайн, моторы да күшті деген қандай. Бір адам кең далада алып кемемен жүзіп келатқандай пакосты жегенде рахаттанып жұмыс істейтін тұрмын. Сол жылы 13 бункер астық бастырдым комбайнмен. Біздің бригаданың 5 жылдық болатын ол кезде. Әр 5 жылдықтың екпіншісі болдым. Комсомолдың «Золотой колс» деген алтын медалін алдым, марапатталып.
Ауылдың әлеуеті жақсарғаннан кейін Рахима Досжанова механизаторлық қызметті ерлерге қалдырып, ауыл кітапханасында жұмыс істеді. Шығармашылық ортада жүріп, Қоғалыкөл ауылының еңбеккерлері туралы кітап жазып жарыққа шығарды. Елді мекендегі қоғамдық шараларға да белсенді араласып, қазіргі таңда әжелер ансамблінің жетекшісі. Осылайша еңбектен бақытын тапқан Мәрзе апайдың өнегелі өмірі көпке үлгі. Трактор тізгіндеген еңбек ардагерін ауыл жұрты мақтан тұтып, сый құрметке бөлеп келеді. Әділбек Серікұлы, Сәбит Әлдебай, Нұрлыбек Нұрмахан, Апта.